Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Меруерт. Бұл әйгілі гусиные лапки деген печеньесі. Мен оның ең жұмсақ болып шығатын әрі тез дайындалатын рецептімен бөлісемін. Қажетті заттарды описание бөліміне жазып қалдырамын. Енді керекті заттарды алып, песочный қамыр илеуді бастаймыз. Ыдысқа ұн мен разрыхлительді електен өткізіп саламыз. Оның үстіне маргаринді саламыз. Маргарин бөлме температурасында жұмсақ болу керек. Егер қатты болса, теркадан өткізіп салыңыз. Маргаринді жедіріп, араластырып илейміз. Біздің қамырымыз талқан сияқты болу керек. Кейін оның үстіне сметана мен жұмыртқаның 2 сары уызын қосамыз. Оларды да жақсылап араластырып, қамырдың басын біріктіріп илейміз. Бізде қолға жабыспайтын бір текті жұмсақ қамыр шығу керек. Осы бір қамырдан 32-35 печенье шығады. Қамырды 2-ге бөліп, біреуін 16-18 аралығындағы бөлікшелерге бөліп тастаңыз. Бөлінген қамырларды домалақтап бір ыдысқа салыңыз. Қамырдың құрамындағы маргарин еріп, қолға жабыса бастайды. Бұл үшін қамырлардың бәрін домалақтап, сәл салқындауы үшін холодильникке уақытша сала тұрамыз. Қамырға қосқан 2 сары уыздың ағын бөлек ыдысқа салып қойған едім. Ақ салатын ыдысыңыз міндетті түрде құрғақ болуы қажет. Егер ыдысыңыз аздап ылғал болатын болса, ақ уызды көпірткеннен кейін ол сұйылып кететін болады. Яғни өзін қатты күйінде ұстап тұра алмайды. Ақ уыз көпіріп өзін ұстайтын күйге жеткеннен кейін құмшекерді 4-ге немесе 5-ге бөліп саламыз. Маңызды ескерту, құмшекердің барлығын бірден салып жіберуге мүлдем болмайды. Бәрін бірден салғанмен 4-5-ге бөліп салғанның өте үлкен айырмашылығы бар. Миксермен араластырғанда ауырлап кетсе және ыдысты көтерген кезде ағып кетпесе, онда ол дайын деген сөз. Холодильниктен қамырларды алып, оларды ұнға батырып, домалақ етіп жаза береміз. Үстіне оқтаумен қатты басып жібермеңіздер. Қамырдың жұқалығы міне осындай болады. Қамырдың ортасына 1 шай қасық безені салып, мен көрсеткендей етіп қайталаңыз. Қамырды бүгіп болғаннан кейін оның үстінен басуға болмайды. Және де қамырдың жиектері солай қалады, оны түймейміз. Противенге пергамент төсеп, барлығын үстіне теріп алыңыз. Қызып тұрған духовкада 165 градуста 30-40 минут піседі. Печеньелеріңіздің түсі ақшыл болмасын, қызарып піскені жақсы болады. Печеньелер әлі ыссы кезінде олардың бетінен сгущенканы жағып шығамыз. Негізі сгущенканы жылы жерге холодильниктен шығарып қойған жақсы. Себебі ол сұйылып, жағуға оңай болады. Печеньелерді мен фисташкамен сәндедім. Фисташка болуы міндетті емес, үйіңізде не бар, сонымен сәнде беруіңізге болады. Бұл печеньелердің қамыры піскеннен кейін қатты болмайды, құрғақ болмайды. Ішінде безесі болғандықтан дәмі өте керемет болады. Өздеріңіз көргендеріңіздей бұның рецепті өте оңай. Дәмі деген тәп-тәтті, аузыңызда ериді. Рецепт видео ұнаған болса, сізден бір лайк күтемін. Және төменге өзіңіздің пікіріңізді қалдыра кетіңіз. Келесі видеоны жіберіп алмау үшін маған подписаться етіп, қоңырауша белгісін басып қойыңыз.